Бір жылдан астам уақыт тергеліп тексерілген экс-депутат Мейіржан Гүндіргеновтің ісі аяқталды. Бюджет қаржысын жымқырды деп айыпталған Гүндіргенов 4 жылға, ал жолаушылар тасымалдаушы компанияның вице-президенті Ербол Әділов 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Екеуі де жазаларын жалпы тәртіптегі түзету колониясында өтейді. Сот үкімімен сотталушылардың мүлкі тәркіленетін болды. Гүндіргенова признать невиновным в совершении преступления, предусмотренных статьями 126, часть 2, пункт З, 181, часть 4, пункт Б в редакции. Қылмыстық кодекстің ұйымдасқан топ, қылмыстық ұйым құру және оларға басшылық ету, сол сияқты оларға қатысу бабы бойынша тағылған айып дәлелденген жоқ. Сонымен қатар, қорқытып алушылық бабы бойынша тағылған айып расталмады. Сот анықтағандай, Гүндіргенов пен Азамат Пірманов арасындағы мүліктік даулар азаматтық сот ісін жүргізу тәртібінде шешілді. Астана Урал бағытындағы жолаушылар пойызы жолаушысының екі ұялы телефон ұрлаған күдікті ұсталды. Өз телефондарының жоғалғандығы туралы Атырау облысының азаматшасы Жайсаң станциясындағы желілік полиция бөліміне арызданған. Ол Ақтөбе станциясында аялдаған кезде телефоны қуаттағышқа қойып, сыртқа шығып кеткен. Осыны пайдаланған ұры телефондарды алып, ізін суытқан. Жәбірленушіге 66 мың теңге көлемінде шығын келтірілді. Жедел іздестіру шараларын өткізу барысында криминалдық полиция бөлімі қызметкерлерімен 28 шілде күні осы қылмысқа қатысты бар деген күдікпенен 22 жастағы Орал азаматы ұсталып отыр. Одан қазіргі таңда айғақты заттар тәркіленіп алынды. Және де бұдан өзге де қылмыстық әрекеттерге қатыстылығы бар деп бар жоғы бойынша қазір тексеріліп жатыр. Нөмірі 66-та 25-ші әскери бөлімде 5-ші маусым күні қаладағы ланкестікке қарсы операцияда өз міндеттерін абыроймен орындап, кәсіби шеберлікпен ерлік көрсеткен әскери қызметкерлер марапатталды. Ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымовтың бұйрығымен 9 адамның төсіне құқық тәртібін қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін медалі тағылды. Нөмірі 66-та 25-ші әскери бөлімде келісімшарт бойынша қызмет етіп жатқан 21 жастағы жауынгер Еламан Жанділдаев денсаулығына байланысты әлі қызметіне қосыла алмай жүр. Атыс кезінде оқ сарбаздың өкпесіне қадалған. 5-ші маусым күні сағат 12:14:35 шамасында болған жағдай үшін марапат алып жатырмын. Ерлік көрсеткенім үшін марапат алып жатырмын. Ондай жағдай енді болмауына және де болмасын деп тілейміз. Мен ол оқиға ол жағдай болған кезде автопарк аумағында болдым. Өкпе жағынан жарақат алып, дәрігерлердің көмегімен аман қалдық. Облыста қазақ-түрік лицейі жабылмайды, мемлекеттік білім ордасы ақылы болмайды. Баласын осы лицейге түсірген ата-аналардың алаңдауына еш негіз жоқ. Ақтөбедегі лицей директоры Якуб Низрактың айтуынша, екі ел президенттер арасында келісім болғанымен қазақ-түрік лицейінің бәрін мемлекет қаржыландырады. Түлектердің бәрі мемлекеттік грантпен оқуға түседі. Ақылы білім алып жүрген ешкім жоқ. Жыл сайын Ақтөбедегі лицейге арнайы сынақпен 52 ер бала қабылданады. Қазір бұл білім ордасында жаңа оқу жылына дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Мемлекеттік мектеп, яғни бізім осында қазақ-түрік лицейлері Қазақстанның мектептері. Бұл себептен еш қашан, яғни Түркияның мына нәрсемен қатысы жоқ. Я сол оның үшін мына мектептер қалай басталды, ары қарай солай кетеді. Яғни еш бір нәрсе өзгеріс жоқ. Облыста соңғы айда азық-түлік 0,18%-ға қымбаттаған, ал азық-түлік емес тауарлар құны 0,13%-ға өсті. Облысқа шетелден жеткізілетіндіктен қант құны 14,17%-ға көтерілген. Көкөністер мен жұмыртқа, ұн өнімдері де қымбаттады. Өткен айда облыс бойынша бағалар төмендегідей тіркелді. Яғни 40 қабатқа 45,4%, сәбізге 11,4%. Бұның себебі, яғни жаңа күні өнім шығындарының оңтүстіктен келуіне байланысты түсіндіріледі. Құмшекерге 14,7%-ға. Бұның себебі, яғни шикізаттың шетелдерден келуіне байланысты түсіндіріледі. Жұмыртқа 13,9%. Бұның себебі, шикізаттың көрші Ресей мемлекетінен алумен түсіндіреді.
Қалаға кіреберіс жолда А-класты кемпинг салынады. Самара-Шымкент тас жолының бойындағы жаңа демалыс орны құрылысы бір айдан соң басталуы тиіс. Қазір құжат рәсімдеу сараптамадан өткізу жұмыстары жүріп жатыр. Мұнда бір мезетте 100 көлікке қызмет көрсетіледі. Жоба құны 270 миллион теңге. Халықаралық стандарт бойынша мұндағы мамандар шет тілін меңгереді. Барлығы 45 адам жұмыс істейді. Аумағы 3 гектар болатын кемпинг жекеменшік мемлекеттік серіктестік аясында салынады. Жер телімі Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы бөлініп отыр. Жермен басқарып, ал бастапқыда кәсіпкер жерге ақша жұмсамай, тек қана ғимарат салуға байланысты жоспарлануда. Ал кейін күні осы бизнес іске асырылғаннан кейін, табыс болғаннан кейін, біз осы жерді сатылуға мүмкіндігіміз бар кәсіпкерге, және де осындай бір бастапқы үлкен үлесіміз. Ақтөбеліктердің мұңын, арыз шағымын тыңдайтын азаматтық бақылау жобасы жұмысын бастады. Мемлекеттік қызметтегі жемқорлық пен әдеп кодексінің толық орындалуына қатысты толғандырған кез келген мәселені енді тұрғындар арнайы мамандарға айтылады. Олардан кеңес алып, сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға көмектеседі. Азаматтардан түскен арыз шағымдар сараланып, кейін мемлекеттік қызмет істері министрлігінің Ақтөбе облысы бойынша департаментінде қаралады. Сыбайлас жемқорлық тек қана біздің еліміз емес, басқа да дамыған елдерде, соның ішінде мынау осы сыбайлас жемқорлықпен күрестің жаңағы ең алдыңғы қатарында тұрған елдерде де әлде болса толығымен жойылған жоқ. Сондықтан да бұл кез келген дамыған елдің дамуымен бірге жүретін дерт деп айтуға болады. Бұл азаматтық бақылау жобасына тоқталып кететін болсақ, бүгінгі күні министрліктен биыл бірінші рет арнайы қаржы бөлініп, Ақтөбелік тұрғын лаңкестік туралы жалған ақпар берген үшін 4 жылға сотталды. Бұл туралы облыстық соттың баспасөз қызметі хабарлайды. Ол сонымен қатар ұлттық қауіпсіздік департаментіне 14 мың, төтенше жағдайлар департаментіне 30 мың, ішкі істер департаментіне 40 мың теңге шығынды төлейді. Жазасын жалпы тәртіптегі түзету мекемесінде өтейді. Сүйіктісімен ұрсып қалған жігіт бойжеткенді қызғанып, оның үйінде жарылғыш зат бар деп полицияға хабар берген. Күдікті бірнеше сағаттан кейін ұсталған. Десантшылар киімін киген бір топ жігіт ұсталды. Ішімдік ішкен азаматтар полиция қызметкерлеріне қарсылық көрсеткен. Бұл туралы облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі хабарлайды. Олар Әлия Молдағұлова даңғылындағы гүлзарда айқайлап қоғамдық тәртіпті бұзған. Тәртіп сақшылары оларға бірнеше мәрте ескерту жасаған. 25-27 жас аралығындағы ер адамдар ұсталып, билік өкілдеріне бағынбау дерегімен қылмыстық іс қозғалды. 2 тамызда бұрынғы десантшылар өз мерекелерін атап өткен. Қайза Жұбанова көшесінде жөндеу жұмыстары аяқталды. Жол ашылып, пайдалануға берілген соң жиектастар орнатылған. Жоба құны 180 миллион теңге. Ал Марат Оспанов көшесінде орташа жөндеу жұмыстары жалғасып жатыр. Ал Алтынсарин көшесіндегі суағар 2014 жылы салынған. Қазір мұнда тек жол жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Марат Оспанов пен Алтынсарин көшелеріндегі жол жөндеу жұмыстары бір айдан соң толық аяқталады. Ал Қайза Жұбанова көшесіне суағарлар бірер апта ішінде салынуы тиіс. Яғни толығымен асфальт жамылғысын жұмыстары және жаяу жүргінші жолдарын салу жұмыстары қарастырылған болатын. Бұндағы суағар жүйесі, яғни 2014 жылы салынған суағар жүйесі болып табылады. Жалпы осы Алтынсарин көшесіндегі автомобиль жолындағы су, яғни осы 2014 жылы салынған суағар жүйесіне жүргізетін болады. Облыстық жедел жәрдем ауруханасындағы инсульт орталығы науқастарға толы. Бөлім меңгерушісі Алтай Шарафудиновтың сөзінше тәулігіне 3-4 адам жатқызылады. Осынша адам емін аяқтап үйлеріне жіберіледі. Қазір 30 орындық инсульт бөлімінде 28 науқас жатыр. Сөйлеу қабілеті бұзылғандарға локопедтер көмектеседі. Сондай-ақ буындарға массаж жасайтын мамандар бар. Жыл бойы облыста жүрек ауруларымен емделгендер көп. Әсіресе ауру қыс, көктем, жазда асқынады. Аурудың 40 жастан кейін диспансеризацияға баруы, қазір мысалға скрининг деген бар, скрининг поликлиникаларда скринингтен өту керек, өзінің қан қысымын тексерту керек, 40 жастан асқаннан кейін шекерін тексертіп тұру керек, холестеринін тексертіп тұру керек, өзінің салмағын ұстау керек. Давлениесі қан қысымы болған жағдайда, ондай жағдайда қан қысымына давлениеге қарсы дәрілерін мұқият ішіп, дәрігердің қарауында болу керек. Нөмірі 2-ші қалалық сотта лаңкестік туралы жалған хабар берген үшін айыпталған азаматшаға қатысты үкім шықты. Ол 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Жазасын жалпы тәртіптегі түзету колониясында өтейді. Сот үкімімен сотталушы Қарабаева Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 273-ші бабымен кінәлі деп танылып, оған 3 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Жазасын жалпы режимдегі түзеу колониясында өтеу белгіленді. Қазіргі таңда сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Қалада көші-қон 2016 жедел алдын алу шарасы аяқталды. Көші-қон заңдарын аяғы асты етіп, шетелдік жұмыс күшін заңсыз пайдаланған 90-нан астам азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Олардың 30-нан астамы қазақстандық.
алты шетелліктің үшеуі әйел адам. Облыс аймағында тіркеусіз тұрып келген 23 қазақстандық пен 6 ТМД азаматы жазаға тартылды. Тағы 5 азаматқа қоғамдық орындарда қол жұмсау бабы бойынша әрқайсысына 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Жеке басын анықтайтын құжаты жоқ, 24 адам уақытша қабылдау тарату орнына жіберілді. Сондай-ақ жедел алдын алу шарасы кезінде қарызын қайтармай жүрген 10 борышкер мен алимент төлеуден жалтарып жүрген 2 адам анықталды. Облыстық әкімдікте ауылдық жерлерде жеке және қосалқы шаруашылықтардың әлеуетін арттыру мәселесі талқыға түсті. Отырысқа облыс әкімінің орынбасары Мұхтар Жұмағазиев пен ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері жергілікті басқарма басшылары қатысты. Қазір облыста ауыл шаруашылығы өнімдерін дамытуға қаржылай көмек ретінде пилотты жоба жүзеге асырылып жатыр. Облыс тұрғындарының 38% ауылдық жерлерде тұрады. Оларды жұмыспен қамту мәселесі сөз болды. Сүт қабылдайтын, мал азығын өңдейтін орындар ашып, құс бал шаруашылығын дамыту жоспарда бар. Қалалық ішкі саясат бөлімі бас маман лауазымына байқау жариялады. Оны үміткер әңгімелесуге келіп, мемлекеттік сатып алу туралы заң мен ел конституциясы туралы сұрақтарға жауап берді. Олар бірнеше күннен соң өздерінің бұл қызметке алынғанын немесе байқаудан сүрінгенін қалалық әкімдіктің сайты арқылы біле алады. Егер жаңа қызметке лайық деп танылса, 73 пен 99 мың теңге аралығында жалақы алады. Бұл екі лауазымда бас маман төменгі лауазым болып саналғандықтан жұмыс тәжірибесі талап етілмейді. Тек біліктілік талабында белгіленген мамандықтарға сәйкес болған жағдайда және қажетті құжаттарды ұсынған жағдайда, тесттен өткен сертификаты болған жағдайда кез келген азамат қатыса алады. Үкімет дизельді отын бағасын мемлекеттік реттеуден бас тартты. Дизель отынның бөлшек саудадағы бағасын реттеуді тоқтату туралы шешімге энергетика министрінің міндетін атқарушы Мағзұм Мырзағалиев қол қойған. Қаулы 3 күннен соң қолданысқа енгізіледі. Қазір жанар жағармай бекеттерінде отынның литрі 99 теңгеден сатылып жатыр. Жорамал бойынша баға 115 теңгеге дейін көтерілуі мүмкін. Айта кетейік, үкімет бағаны реттеуден бас тарту арқылы елге қажетті дизельді отынның бір бөлігін ресейден тасымалдауды жөн көріп отыр. Қазір Қазақстанда 200 мың тонна отын қоры бар. Егін жинау науқанына қажетті 391 мың тонна дизельді отында сақтаулы. Ақтөбелік аңшы Александр Мандрикин Храмтау ауданында Ор өзенінде балықтардың қырылып жатқанын хабарлады. Оған су деңгейінің көтерілуі себеп болуы мүмкін. Нақтыланбаған дерек бойынша белгісіз жерден аққан су құрлықтағы улы химикаттарды шайып, Ор өзеніне қосылған болуы мүмкін. Облыстық аңшылар және балықшылар қоғамының қарамағында барлығы 16 су тоғаны бар. Оның 2-і су қоймасы, 14-і өзен көлдер. Былтыр қоғам осы су көздеріне 3 миллион теңгеге 120 мың шабақ жіберген. Ал балықтардың қырылу себебін жануарлар және өсімдік әлемін қорғау инспекциясы анықтады. Ор өзеніндегі жағдайды маған сол жақтағы балықшылар, аңшылар хабарлады. Ор өзені біздің учаскеміз болғанымен, ондағы шығынды біз есептемейміз. Шығынды мемлекеттік мекеме ретінде жануарлар және өсімдік әлемін қорғау инспекциясы есептейді. Себебі шығын мемлекетке келтірілді. Трансэнерго акционерлік қоғамы пәтер иелері кооперативі кондоминиум төрағалары мен үй басқарушылары жылыту маусымына дайындық барысын талқылады. Қаладағы 219 шақырым жылу құбырының 60% әбден ескірген. Қазір 8 нысан күрделі жөнделіп жатыр. Олардың арасында 101-ші атқыштар бригадасы көшесіндегі құбырлар, 11-ші ықшамаудан, тұрғындар қалашығы ауданында Жеңіс даңғылы бойындағы магистральды желілер бар. Екі нысанда инвестициялық бағдарлама бойынша жөндеу жүргізілуде. 62 шақырым желі иесіз. Ағымдағы жөндеу жұмыстары 95-98% орындалды. Енді қалған жеңіл желпі жұмыстары қалды. Оларды жақын арада бітіреміз. Қазіргі бүкіл күшімізді күрделі жөндеу жұмыстарына салып отырық. Осы күрделі жөндеу жұмыстарын алдымыздағы 42-тің ортасына дейін бітіріп, жылу жүйелерін тексеріске дайындауымыз керек. Жас Отан жастар қанаты мен Жасыл ел жастар жасағы сенбілік өткізді. Гүлдене бер туған ел республикалық марафон акциясына атсалысқан 30-дан астам қыз жігіт Марат Оспанов көшесінің бойындағы көпқабатты тұрғын үйлердің аулаларын қоқыстан тазартты. Жас отандықтар бүгінге дейін шаһарымызда 20-ға жуық сенбілік өткізген. Алда бұл шара жалғасады. Қала шетінде орналасқан аудандарда тазалық жұмыстарын жүргізіп, абаттандыруды қолға алмақшы және игі іске атсалысуға ақтөбеліктерді де шақырады.